районы хабирлер. Соңғы вақыт мұсылман қабірстанларында вақшиліклер юз бере. Афсус ки айлар ве йыллар девамында бұл вандализмны япқан инсанлар тапылмайлар. Яқында айны бойлы вақия Яңы Сарабуз, яни Укромная көйінде юз берді. Декабрь 14 күні Яңы Сарабуз, яни Укромная көйінде мұсылман қабірстанында екі башташы иықтырылды. Бір елдер деген адам бара бабасының мезалығын зиярет етмейе. Бәйінде көре екі башташ иқылған. Милиция телефон аша. Сон біз топлашып барсақ, участковый келіп кеткен. Келді экспертлер, кенеде шо милиция следователінен барабар. Язып сызып кеттілер, но белгісі шақсылар екі башташтың иқылғанлар. Бұ ерде христиан мезарлығы да ерлешкен. Белгісі шақсылар тарафындан кене бізім мезарлықларымыз веран етіле. Шо себептен әлбетте халқымызда кімге бұ керек деген суалы пайда ола. Векімлерге бұ дүнияны терк еткен инсанлар кедеретелер. Укумет бұ вандализмны тоқтатқан жеда қач мұсылман башташы қырылажақ әжеба. Мешур Қырым татар рессамларындан бірі Зарима Трасинова бұл күндер 70 жылдығын қайдеті. Рессам 1939 сенесі. Декабрь 17 күні Ақмешітте дүнияға келе. Тәсіліні сүргінлікте Ташкенттегі Винькова адына Джумхурет бедей оқу юртында сонра Островский адында Ташкент театрал бедей институтының кітап графикасы бөлігінде девам еті. О, 200-ден зияде кітапның графикасы үстінде чалышты. Ал азырда рессам Қырымның ең дүлбер ерлерінден бірі Бақшысарай районының Шүре көйінде яшай. Юбилей черчевесінде Бақшысарайының Гаспринский адына Ев музейінде серге ачыла. 16 декабрьде саат 12-де Исмаил Бек Газправлы музейсінде білен бір тек дір кешірмек ниеттеміз. Она бала бүтін Қырымы, оны білген инсанларыны дәвет етеміз. Бұйырыңыз. Бөлеліктен санат мұхлислері епіңіз сергеге бұйырыңыз. Келіңіз бір-бірімізге ярдым қолымызны ұзатайық, бір-бірімізні ғалебелерімізге қуанайық. Салық мен қалыңыз.